Азамат Қалымбетов 1971 жылы 28 ақпанда Батыс Қазақстан облысындағы Тайпақ ауданында дүниеге келген. 1994 жылы Алматыдағы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің журналистика факультетін тәмамдаған. Журналист әр жылдары республикалық телеарналарда жұмыс істеп, тілшілер мектебінде шыңдалды. Бүгінде әріптестері оның жарқын мінезін, бауырмалдығын және шыншылдығын еске алысты. Оқырмандар болсын, көрермендер болсын, журналист ретінде Азаматты жақсы білет. Ал Азамат ретінде мен бірге жүрген әріптестер әрине онымен қима бүгін қоштастық. Ол нағыз азамат жігіт болатын. Таза, көңіл ашық. Оның бір көңілсіз жүрген кезін кездесір қойын. Ішкі дүниесі қобалжып тұрса да оны білдіртпейтін сыр көзге. Азамат Қалымбетовтың ауруы жайыл туысқандары қаңтарда науқастанғаннан 3 ай өткесін мәлімдеген болатын. Достары және әріптестері шетелде емдету үшін қаржы да жинады. Науқасты емдеуге оңтүстік кореялық мамандар дайын болған. Алайда Азаматтың жағдайы нашарлағаннан соң дәрігерлер рұқсат бермеген. Азамат, ең алдымен бізге әріптес ретінде танысақ, көп уақыт өтпей, бауырын ретінде, жақсы дос ретінде. Бір керемет ақ көңіл азамат ретінде есте өмір бойы мәңгілік өзім сақтаймын, өйткені өзі менен сәл ғана жасы кішілеу керемет журналист болатын. Қазақстан тележурналистикасының орны ойсырап қалды. Ет жақын туыстары марқұмның мәйітін бүгін туған жері Оралға алып кетті. Еңлік Мұратқызы, Қанат Кегізбаев, Алматы телеарнасы.